Monşağım kolundağı Köz monşağın üzülüptü Kara kat közlerine Körmegendir kızıgıptı Mağan degen mas köngelen Eldegimden bozuluptı Köz monşağım kolundağı Köz monşağın üzülüptü Mahabbatın basılmagan, kızıl gülüm açılmagan, barşındığını jasırmagan, hoş yürek ay kosulmagan. Men uralıp kelim bugün, sağan kattı senin gönlüm. Seyga bergen göz monşağın, gözge düşsün senden bırrı. Göz monşağın kolundağı, göz monşağın üzülüptü. Kara kat gözlerine, görmegendir kızıgıptı. Mağan degen mas köngülün, elde kimden bozuluptu. Köz monşağın kolundağı, köz monşağın üzülüptü. Жүргенде сезімнен шаршап жолығып қалып кез болсақ біз екеуміз екі адамбыз естелік болсын көз моншақ. Көз моншағың қолыңдағы көз моншағың үзіліпті. Қара қат көздеріңе көрмегендер қызығыпты. Маған деген бас көңілің әлде кімнен бұзылыпты. Көз моншағың қолыңдағы көз моншағың үзіліпті. Алматы, ассалаумағалейкум. Оңтүстік армысың ордалы елім, сендерден жақыным бар ма менің? Ассалаумағалейкум. Солтүстік бармысың жайсаң елім, ұлтжанды қазағы қайсар елім. Ассалаумағалейкум. Құрбандыққа шалып нардай атандай, келіп қалдым батаңды бер батаңды. Сусындап қайтыңдар әсемен мен жырма, қанық бола қайын менің сегіз қырма. Өзіңе ұл болды мен анамнан туыла, батаңды берелім қар жаудың кенже ұлынай. Шығысым күндейсің шұғылалы, адаспай табатын қобыланы. Ассалаумағалейкум. Батысың ақылға тарықпайтын, ажалы келсе де қорықпайтын. Ассалаумағалейкум. Құрбандыққа шалып нардай атандай, келіп қалдым батаңды бер батаңды. Сусындап қайтыңдар әсемен мен жырма, қанық бола қайын менің сегіз қырма. Өзіңе ұл болдым мен анамнан туыла, батаңды берелім қар жаудың кенже
жолына. Шалып нардай атанды, келіп қалдым батаңды бер батаңды. Сусындап қайтыңдар әсімімнің жырма, қанық бола ғайын менің 8 қырма. Өзіңе ұл болдым мен анамның туыла, батаңды берелім қар жаудың кенже ұлына. Ой, бәрекелді. Ассаламағалейкум, құрметті де қадірменді, топырақ киелі, талай алып пен батырды, дүлдүл мен бұлбұлды дүниеге келген ардақты ағайын, бүгінгі мүбәрәк жүздеріңізді көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Мына менің сіздердің алдарыңыздағы ең алғашқы өмір тарихымдағы, өнер тарихымдағы Алматы қаласы, Алматының төрінде республика сарайында беріп жатқан ең алғашқы кешіме қош келдіңіздер! Алматы көңілдірек баршаңызға кеш құтты болсын ағайын. Алматы қаласындағы алтыным жанашыр жаным өкпелеме, көзіңнің жаңбырымызға айналған тағдырымызға өкпелемеші, өкпелеме. Мен өдешім бұлақта көктөбеде, сүйгенім серт беріпті теккеніне, өкпелеме. Әкетсем деп жүрдім ақтөбеге, байлауға біз көнгенмен бақ көлемей, өкпелемей. Бұл өмір махаббатпен шектелемей. Қошемет қайдай! Найына, ләрі, найына. Жараспай көңілдері шын, ғашықтар бөлінген үшін өкпелеме. Қалықтап көгімде құсын, көз жасың төгілмеу үшін өкпелемеші. Ай, өкпелеме. Мен өдешім бұлақта көктөбеде, сүйгенім серт беріпті теккеніне, өкпелеме. Әкетсем деп жүрдім ақтөбеге, байлауға біз көнгенмен бақ көлемей, өкпелемей. Бұл өмір махаббатпен шектелемей. Найына, найына. Өкпелеме. Мен өдешім бұлақта көктөбеде, сүйгенім серт беріпті теккеніне, өкпелеме. Әкетсем деп жүрдім ақтөбеге, байлауға біз көнгенмен бақ көлемей, өкпелемей. Бұл өмір махаббатпен шектелемей. Ой, рахмет. Шапалақтың настроениесі жоқ екен, ә? Ой, молодец. Мына Жандос Қаржаубай дегенге бір басқа бір адам күтіп қойған жоқсыздар ма?
Ондай болмады ма? Олай неге сұрап жатырмын? Мен осыдан 1 жыл бұрын Қазақстанның барлық аудан облысын гастрольмен аралап шықтым. Сол аралап келген кезде Атыраудың Сағыз деген жеріне концертке барғам. Сөйтіп Сағызда концертін беріп тұрып, әнімді айтып, әңгімемді айтып тұрсам, сахнаның түбінде отқан бір апам айтады ғой: мен Жандос Қаржаубай дегенге бір денесі ірі, бір сақал мұрты бар біреуді күтіп отырмын ғой деп ше. Сөйтсем, телевизиден қарасаң мінің жоқ, былай қарасаң вообще түрің жоқ бала екенсің деп. Сол түрі жоқ ұлдарыңыз бүгін сіздердің алдарыңызға кеш беріп отыр ағайын. Маған да қошемет болсын, қадам құтты болсын. Қаттырақ қошемет болсын ағайын, қатты толқып тұрмын. Тар тоғып бізге тәңірім берген ауыл сыйлық қойқанмын. Бейнеттің талай ауырын көрген ашылды бүгін бұлттан күн. Жақынға болсын қадірім деумен ауылдан ұзап шыққанмын. Ауыл аймағымды, бота тайлағымды, сауық сайраңымды сағындым. Шыбықпен жүріп қой кезде қылып бағатын, сол кездер бәрі уайымсыз мұңсыз болатын. Әжемнің құртын мәзір ғып, атамның мұртын нәзіл ғып, дударай әнге салатын. Жүрегімнің де жүрегі бар ғой, тек ауылым деп соғатын. Көрінген жанға сәлем беретін тәрбиесі дай ауылдың. Дәлелдемей-ақ дәлелденетін шын адалдық ай бауырдың. Мойындаңдаршы жүректеріңді, ауылдарың бар бәріңнің. Ауыл аймағымды, бота тайлағымды, сауық сайраңымды сағындым. Шыбықпен жүріп қой кезде қылып бағатын, сол кездер бәрі уайымсыз мұңсыз болатын. Әжемнің құртын нәзір ғып, атамның мұртын нәзіл ғып, дударай әнге салатын. Жүрегімнің де жүрегі бар ғой, тек ауылым деп соғатын. Ауыл сағынғандар қайды? Ай, ләрі-нә-нәрі-нә-нәй. Шыбықпен жүріп қой кезде қылып бағатын, сол кездер бәрі уайымсыз мұңсыз болатын. Әжемнің құртын мәзір ғып, атамның мұртын нәзіл ғып, дударай әнге салатын. Жүрегімнің де жүрегі бар ғой, тек ауылым деп соғатын. Жүрегімнің де жүрегі бар ғой, тек теректім деп соғатын. Рахмет Алматы! Ай, рахмет. Республиканың сахнасында тұрып осындай қошемет естеймін деп ойламадым ағайын. Бәріміз де ауылдан келген баламыз, бала күннен армандаған сахнам. Бүгін міне Алланың қалауымен осындай күнге, осындай деңгейге жеткізіп сіздердің алдарыңызда кеш беріп тұрғаныма шын жүректен қуаныштымын. Негізінде сіздердің бата тілектеріңізді, баталарыңызды алайым деп беріп жатқан концертім ағайын. Сіздердің берген баталарыңыз, сіздердің соққан шапалақтарыңыз мен үшін. Көптен көп рахмет. Мынау енді жаңа айтып жатырмын ғой, өзім ауылдың баласымын деп. Мына бүгін сіздердің алдарыңызға осылай республика сарайында көзмоншағым деп жарқырап концерт беріп тұрғаным, ол әрине біріншіден Алланың, екіншіден үйдегі анамның дұғасы ағайын. Осы балам әнші болса екен, осы балам ел халықтың алдында жүрсе екен,
осы балам халықтың бата тілегін арқалап жүрсе екен деген менің анамның дұға тілегі бүгінгі республика сарайының сахнасында осындай ағайынның басын қосып концерт беріп тұрғаным сол үйдегі шешемнің дұғасының қабыл болғандығы шығар, иә? Мынау енді бүгінгі менің кешіме мені жарық дүниеға әкелген баласының бала күнгі арманына куәсі болып келіп отырған ортада анам отыр, ағайын. Қошемет бола ма? Сол маған дүние сыйлаған анама гүл сыйлағым келіп отыр, ағайын. Рұқсат па? Қошемет болсын, ағайын. Мама, алыңыз. Сіздің құрметіңізге. Осы күнге жеткізген, осы деңгейге жеткізген Аллаға сан шүкірліктер болсын. Бала шағаңның, ұл қыздарының, немере шөбереңнің қызығына тоймай жүре беріңіз, мама. Мынау екінші анама. Бұл кісіні кейін таныстырам. Аман болыңыз. Ойбай, апа, сәлем бер. Рахмет. Әумин, рахмет. Анама қошемет болсын, қаттырақ. Мына республиканың сахнасында отырып шалбармен жағаласып кетем деп ойламадым мен. Өзім нағашыларыма тартқан арық жігітпін. Бұдан кішкентай размер табылмады енді. Мынау енді бүгін мен жарық дүнияға сыйлаған анама гүл ұсындым деп жатырмын ғой. Мына тиктокта Нұрлан Имам деген ағамыз бар, танитындарыңыз бар ма? Білесіздер ме? Сол Нұрлан ағамыз айтады ғой бір күні. Бір күні прямой эфирде отырса бір жігіт келіп сұрақ қояды: Нұрлан аға, әулие деген кім, әулие деген не деп. Сонда Нұрлан ағамыз отырып жауап береді: шырағым, әулие деген сен үшін күн демей, түн демей дұға етіп, атқа отырсаң тақымыңды қысып, үйдегі әкеңнің шаңырағының отын өшірмей отырған анаң ең нағыз әулие дейді. Сондықтан ағайын, осы залда отырған, осы кеште отырған барша әулие аналардың құрметіне, күйеу аналардың құрметіне, өзімнің анамның құрметіне қайраң анашым дейтін ән тартып етейін. Аналар аман болсын, ағайын. Ақ жаулықтар кірлемесін. Ортамызда жадырап жайнап жүре берсін, аман болыңыздар. Ақ самайлы, ақ көңіл қайраң анашым, жылдан жылға қартайып қайда барасың? Қарттығыңды байқатпай ұл-қыздарың-ау, әз басыңа ақ шәлі байлап аласың. Анашым, барасыңымсың, данасың, дарашыңымсың, төрт бөлініп түнейхің, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Кесесем де соңыңнан неге қалмаймын, шалғай кетсем өзіңе өлең арнаймын. Ер жеткенше мен ойлап алаңдап едің, ер жеткен соң сен ойлап мен алаңдаймын. Анашым, барасыңымсың, данасың, дарашыңымсың, төрт бөлініп түнейхің, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Аналар жыға тұра қошемет бола ма? Құбылаға жүзімді қаратамындау, саған саулық тілеймін алатанымда. Табаныңа жұмақтың кілтін жасырдың, не бар екен аялы алақаныңда. Анашым, барасыңымсың, данасың, дарашыңымсың, төрт бөлініп түнейхің, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Әй анашым, барасыңымсың, данасың,
дара шыңымсың, төрт бөлініп түн ұйқың, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Төрт бөлініп түн ұйқың, маған бақыт тілейтін жанашырымсың. Ой, рахмет. Аналар аман болсын ағайын. Ақжаулықтар ешқашан кірлемесін, ортамызда жадырап жайнап жүре берсін. Ортамызда сразу ма, гүл ма? Ой, рахмет. Болды. Ой, рахмет. Ай, ой, рахмет, аман болыңыздар. Гүл сыйлап атқан апаларыма көптен көп рахмет. Солғанша ұмытпай мен сіздерді. Рахмет ағайын. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, өзім Ақтөбенің баласымын, ауылдың баласымын де. Енді сіздерге өзім шағын ғана шығу тарихымды, одан кейін енді орындайын деп тұрған әнім тарихын айтып бергім келіп отыр ағайын. Рұқсат па? Мен сол Ақтөбенің Теректі деген жерінде дүниеге келіп, Ақтөбе қаласындағы Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжінде білім алдым. Сол жерде 4 жылдық оқуымды тәмамдап, сол жердің түлегі атанып, Алматыға арман қуып кетсем ба деген арманым болған. Ол арманымды үйдегі мамам, үйдің кенжесі болғасын жібермей қойды. Алматыдан не істейсің, сені кім асырайды, ол жақта күтіп отырған біреуің бар ма деп түрлі сылтау айтып әйтеуір мамам алып қалды ауылға. Сонымен не керек, мамам біреу сөзін жерге тастамай ауылда қалдым. Ауылда осындай мәдениет үйінде 1 жыл қызмет жасап, 1 жылдан кейін жаз айында мамамен Ақтөбеге дос балам тойына барып қайтайын дедім да, документтерімді жинап қашып кеттім. Дұрыс дедім ба? Дұрыс болса дұрыс деп айтып отырыңыздар. Сонымен не керек, Алматыға келіп, оқуға документімді тапсырып, ауылға қайтып, мамаға оқуға түсті деген результат қағазда барып көрсеттім ғой. Мама, не дейсіз енді деп. Сөйтіп, амал таусылған мамам батасын берді, рұқсатын беріп Алматыға жіберді. Сөйтіп, Алматыға арман қуып, оқу қуып кеткен баласы 3 айдан кейін қайттан звондады ғой мамасына. Мама, мен оқымайтын болдым деп. Не болды дейді? Мама, мен оқымайтын болдым, үйленейін деп едім дедім ғой. Сөйтіп, мамам оны естіп шок болды. Сөйтіп, мамам айтады, балам, басымды қатырма. Оқысаң оқы, үйленсең үйлен. Оқитын болсаң сол Алматыңда қал. Үйленетін болсаң келінді алды, ауылға кел, мен қасыма келіп мал бағасын деді ғой. Мамам үлкен қорқынышы мен үйлендіру. Мен қорқынышым ауылға келіп мал бағу. Сөйтіп жүрген кезде мамам батасын қалай алам, рұқсатын қалай алсам болады екен деп жүрген кезде жанымда Нұртуған Жаңабай деген бауырым бар. Сол досымыз екеуміз ақылдасып отырып бір жазған әніміз бар еді. Сол әнді бүгін сіздердің алдарыңызда орындап бергім келіп отыр. Осы биылдан қалмай, осы жаздан қалмай, осы көктемнен қалмай үйлеріңіздегі барша бойдақтар үйлес ағай. Алматы көңілдірек осы жерде билейміз. Найнарайнайыным. Ал кет. Біздің үйдің мақтаны, өз үйінің қонағы, бір сұлу мен бір тойым бар, бір суббота болады. Бар шаруаны сарраптап, салып едім ақылға, жаңалық бар анашым, той болады жақында. Жаным дорап көк белге, жігітедім от кеуде, хабардар болағайын, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, бойдақ күнді тастадым, көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым. Достар қайда? Көзайым бұл күйіңе, қанық болсам бейің
достарым ау қадірлең, сұрайтыным бәрінен, үйде болам тірлік көп, тындыратын жарыммен. Жанымды орап көк белге, жігіт едім от кеуде, хабардар бол ағайын, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, бойдақ күнді тастадың, көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым. Көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым. Al бірге кет, бәрі бірге. Жанымды ұр, хабардар бол, той жасаймын, өмір заңы. Қайда Алматы? Етін тойымды қайдасыңдар? Ал бірге. Жанымды ұрап көк белге, жігіт едім от кеуде, хабардар бол Алматы, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, бойдақ күнді тастадың, көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым. Көтеретін тойымды қайдасың жан достарым. Жанымды ұрап көк белге, жігіт едім от кеуде, хабардар бол ағайын, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, бойдақ күнді тастадым, көтеретін тойымды залда отырған достарым. Көтеретін концертті залда отырған достарым. Ай, рахмет. Ойбай, рахмет. Шапалақ ұра беріңіздер. Рахмет, әумин. Ой. Менің ағам дейтін ән тартып етейін. Көңілдірек ағалар. Ай. Аға деген інілердің қорғаны, білем мұны адам болғалы. Сабақ саған соған қарап өскенің, бақыт екен ағаң болғаны. Бала кездің өзі бізге растайдың, қаймығарын адамдар неден. Талайларды тыпырлатпай тастайдың, бір ауыз сөз ағам бар деген. Менің ағам мақтайды мені, үнем ғой деп жақтай біледі. Анау мұнау есіктеріңді менің ағам қақпай кіреді. Ағам менің алда жүреді, сондай болу арманым еді. Мен ағамдай болалар некен, Алла біледі, ей Алла біледі. Жеңгелер билеп отырып қане көңілдірек. Абыройы жетістігі басқада, маңдай тер адал еңбегі. Менің ағам ең мықты ең жақсаға, ағалардан бар әлемдегі. Риза болса сол қоймаған керегі, мені сондай жақын көреді. Керек десең мінген атын береді, ат мінерде ақыл береді. Менің ағам мақтайды мені, үнем ғой деп жақтай біледі. Анау мұнау есіктеріңді менің ағам қақпай кіреді. Ағам менің алда жүреді, сондай болу арманым еді. Мен ағамдай болалар некен, Алла біледі, ей Алла біледі.
Апалар молодец, көңілдер қане. Менің ағам мақтайды мені, інім ғой деп жақтай біледі. Анау мынау есіктеріңді менің ағам қақпай кіреді. Ағам менің алда жүреді, сондай болу арманым еді. Мен ағамдай болалар некен. Менің ағам мақтайды мені, інім ғой деп жақтай біледі. Анау мынау есіктеріңді менің ағам қақпай кіреді. Ағам менің алда жүреді, сондай болу арманым еді. Мен ағамдай болалар некен. Алла біледі, ей Алла біледі, мен ағамдай болалар некен. Алла біледі. Ағама қошемет қапы. Ай, молодец. Рахмет, ағайым. Ағалар аман болсын. Сіздердің орталарыңызда отырған мен туған ағам Асылбек Қуатов деген азамат. Мені өнер деген, маған өнерді үйреткен осы кісі. Өнер деген бәйгеге қосқан осы. Асылбек ағам Мейрамбек Беспаевқа еліктесе, мен ағама еліктегем. Менің ағам үшін қошемет болсын. Бүгін енді сіздердің алдарыңызға бүгінгі менің кешімнің қонағы талай Нұрикамалдардың көз жасына қалып жүрген Ханбибімді ортаға шақырғым келіп жатыр. Ал көңілдірек. Жүрегім сыздайды, сенің жүрегің сыздаса, жүрегім жылайды, сенің жүрегің жыласа, жүрегім шыдамайды, сенің жүрегің шыдаса мұңдарға. Қиналмасын жүрегің мен барда. Біз бір жүрекпіз, дайын болар сынақ келсе тосыннан. Біз бір жүрекпіз, тағдырдың қалауымен қосылған. Біз бір жүрекпіз, махаббаттың жылуынан нәр алған. Менің жүрегім сенің жүрегің үшін жаралған. Қошемет! Жүрегім қалайды, жүрегіңе бағынғаным. Жүрегім қалайды, жалғыз мені сағынғаным. Жүрегім қаламайды, жүрегіңнің ауырғанын сындарға. Ауырмайды жүрегім сен барда. Біз бір жүрекпіз, дайын болар сынақ келсе тосыннан. Біз бір жүрекпіз, тағдырдың қалауымен қосылған. Біз бір жүрекпіз, махаббаттың жылуынан нәр алған. Менің жүрегім сенің жүрегің үшін жаралған. Қошемет қаттырақ Алматы. Нанай, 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 нанай. Ланай, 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 ланай. Ланай, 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 ланай. Ла-ла-ла-ла. Біз бір жүрекпіз, дайын болар сынақ келсе тосыннан. Біз бір жүрекпіз,
тағдырдың қалауымен қосылған Біздер жүрекпіз махаббаттың жылуынан нәр алған Менің жүрегім сенің жүрегің үшін жаралған менің жүрегім сенің жүрегің үшін жаралған Жұпар Садақбаева. Қайырлы кеш, біздің сүйікті тыңдармандарымыз, біздің қолдаушыларымыз. Аллаға шүкір, бүгін біздің дұғамыздың қабыл болған күні. Осындай Алматының төрінде, кең сарайда Ақжакемнің ән кешін беру бақыты бұйырған екен. Енді біздің жандос 8 қырлы, бір сырлы азамат деп білем. Әншілігі бір төбе, ақындығы мен сазгерлігі бір төбе. Сол жандосым жазған бір әнді сіздердің құрметтеріңізге орындап бергім келіп тұр. Қабыл алыңыздар. Жақсы көремін деп аталады. Көмейден төгілсін бұлақ әні, сен едің тәңірден сұрағаным. Алдымда биіксің аласарман,
баурап барадай қалай жеткізем саған ай өзгені жаным тасташы көшірмең жаным басқасы жаныма келші қашпашы ертерек жанымда жүрші жаным маған еркелеп ашылмаған жүрегімді мен тук-тук қағайын сен рұқсат берші құлпын бұзып кілтін алайын мен сені таңдайын келін болуға болдайын өзіңнің қолыңа тағар жүзігімде дайын ашылмаған жүрегімді мен тук-тук қағайын сен рұқсат берші құлпын бұзып кілтін алайын мен сені таңдайын келін болуға болдайын өзіңнің қолыңа тағар жүзігімде дайын көңілдірек айқай шоқайтай ашылмаған жүрегімді мен тук-тук қағайын сен рұқсат берші құлпын бұзып кілтін алайын мен сені таңдайын келін болуға болдайын өзіңнің қолыңа тағар жүзігімде дайын ашылмаған жүрегімді мен тук-тук қағайын сен рұқсат берші құлпын бұзып кілтін алайын мен сені таңдайын келін болуға болдайын өзіңнің қолыңа тағар жүзігімде дайын ой рахмет ағайын кеш қалай ұнап жатыр ма нормально ма о серік ағам қошемет болсын Ассаламағалейкум армағайын қымбатты жақсылар кешің құтты болсын мен енді бағанан бері үндемей отырамын дедім де бірақ айтайын дедім керемет кеш болып отыр ана біз ойлаймыз ғой негізі той болып кетпесінші өтініш дейміз ғой бірақ сондай бір ашық жарқын әдемі нағыз ауылдан шыққанын көрсетіп керемет болып жатыр мен өзімнің атымнан негізі Жандосты қатты жақсы көрем мен не көрсем осыған соның бәрін тілеймін миллиардер болсын деп тілегім келіп тұр біріншіден екіншіден өзімнің тайым бар тайтанда не ғой құнан ат десек те болады иә сондықтан мен өзімнің атым бар осындай кеш екінің бірі беріп жатқан жоқ қой бір баталарыңызды беріп ой қалайсыз шешем амансыз ба мама сізге рахмет осындай баланы бізге туып берген өте талантты өте аға сыйлағыш өте қарапайым азамат шапалақтарыңыз болса киімдерің бәрі күшті ұстай берме әдемі күшті кетіп жатсың серік ибрагимов жалпы адам болғасын адам басында әртүрлі тағдыр әртүрлі өмір әртүрлі ғұмыр болады біреу бақытты әр ақын бақытты әртүрлі жырлайды мұқағали бақыт деген отбасың десе тұманбай отаның дейді қадыр мырза әлі бақыт дегенің дәл осы сәт десе мұқағали мақтайып бақыт деген сенің бала күндерің дейді ал біздің Айдын Сәндібай Досбол Нұрулла бақытты былай жырлады ағай өмір деген сүрме артық керек емес сағынып жүрсің бе ол сені ел емес тамшысы тағдырдың тамған жер бетіне сол жерде қап қойған тек жалғыз сен емес өмірді қиындатпа жақсы жол табылар санаңды құйындатпа жан болсаң бағы бар армандар алдамайды арбайды тек қана бұл өмір сынақ саған сыйыңды қабылар қитықтап тұрғызбаған тағдырға тән санам бақытқа бұрғызбаған қалжырап қалса жан көгіне көтермейтін қарызың өтелмейтін ей өмір бақытың қаншадан кезің жоқ сынамаған жылады қанша адам пенделер шыдамаған шаттықта аңсаған тұсаудай кесілмеген шынжыр шешілмеген ей өмір
бақытың қаншадан. Бақытсыз барлығы, бақытсыз тағдыры, жауғандай аспаннан жүректің жаңбыры. Күдіксіз көздерде үмітсіз арман бар, сүйерім әлемді сейілсе жан мұңы. Алданған көңілдер жалғанған қапалы, жалғанған жолдарда сезімдер жатады. Тағы не сатылған, тағы кім мақұрған, бақыттың ақтаңы қай кезде атады. Тайтықтап тұрғызбаған тағдырға таңсанам, бақытқа бұрғызбаған қалтырап қалса жан. Көгіне көтермейтін, қарызың өтелмейтін, әй өмір бақытың қаншадан. Кезің жоқ сынамаған, жылады қаншадам, пенделер шыдамаған, шаттықта аңсаған. Тұсаудай кесілмеген, шынжыры шешілмеген, әй өмір бақытың қаншадан. Титықтап тұрғызбаған тағдырға тамсанам, бақытқа бұрғызбаған қалжырап қалса жан. Көгіне көтермейтін, қарызың өтелмейтін, ей өмір. Кезің жоқ сынамаған, жылады қаншадам, пенделер шыдамаған, шаттықта аңсаған. Тұсаудай кесілмеген, шынжыры шешілмеген, әй өмір бақытың қаншадан. Ой, рахмет. Рахмет, аман болыңыздар. Қыздар көп келіпті, ә? Тек гүл әкеліп беттен сүймеңдер. Қайын жұрттан комиссия келіп отыр. Ақтөбенің ырғыз өңірінен шыққан Үмбетбай Уайден дейтін ақын ағамыз айтады: қылдырықтай болсам да ағамын ғой, жұдырықтай болсам да жағамын ғой. Кіп-кішкентай болғанмен осау күні елдің жүгін арқалап барамын ғой. Ағайын ара тұра өнерімді бағаласаң мәз болып қаламын ғой. Ал көмірек Алматы! Туған күндеріңіз құтты болсын, баршаңызда ғұмыр жасаңыздар. Айланараны досымды күннен сыйлаймын, сенің туған күніңе тиіспеймін дала гүлі.
рахмет. Мен негізінде осы өнерді сазгерлік жолмен бастағам. Эстрадта жүрген біраз аға әпкелеріме, бауырларыма біраз көптеген хит әндерді жазып берген жайым бар. Сол шығармашылығымның ішінде, әндерімнің ішінде өзіме қатты ұнайтын, жүрегіме жақын бір ән бар ағайын. Ол әнді я хит болған үшін жақсы көрмеймін, я болмаса орындаушы жүрекке жеткізген үшін жақсы көрмеймін. Ол әннің менің өмірімдегі орны ерекше, себебі ол ән мені мына үйдегі келіндеріңізбен таныстырған ән ағайын. Барша ғашықтардың құрметіне сіздердің алдарыңызда орындап бергім келіп отыр. Ақжол Түменбайдың сөзіне менің әніме жазылған өз жүрегінен ұялмайсың ба. Сөзін білетіндеріміз қосылып отырамыз Алматы. Ассалаумағалейкум. Ал кеттік ал. Айлайларарайлары. Жарықтарыңыз болса жағып отырыңыздар. Ғашықтарыңыз болса құшақтап отырыңыздар қастарыңызда. Жанымның жыртып ақ жүгірегін, дертіме дауа тапшы демедім. Өтеріп күліп өмір сүремде, өкініп тұрып жақсы көремін. Көрінген едің шуақтай маған, шөлдесең жаным бұлақ қайналам. Күйбеңім қанша қаншылатса да, сүйгенін бірақ жылатпайды адам. Мен сені құшқан ұлы түн қайда, оның да ертең күні тумай ма? Есті сөз сүйген есер шағымды ұмыт дейсің бе, ұмыту қайда? Мен сені құшқан ұлы түн қайда, оның да ертең күні тумай ма? Есті сөз сүйген есер шағымды ұмыт дейсің бе, ұмыту қайда? Іңкәр сезімге бөленбей қалам, мұңын шағады өлеңдей маған. Жұлдыз көрінсе айдың жанынан, есіміңді оқып өлердей болам. Түн мені тағы ойға батырды, шығардым жалғыз ойланатынды. Құдайда шебер ұмытпасын деп, жұпар деп жазып қойған атыңды. Жақсы көрем деп жиялдайсың ба, жан тәнің менен сүйе алмайсың ба? Менің жүрегім кешірімді ғой, өз жүрегіңнен ұялмайды. Ал бірге! Жақсы! Жан тәнің менен менің жүрегім. Ай, тамаша қошемет! Ай-я! Кеңес әнжан қайда? Әнжанға қошемет ағай! Алматы қайдасыздар? Жандосың әздер құтты болсын ағайын. Давайте фонарикті көбейтейікші. Қара түндерде ай тарамбаған, қолымды созам қайта оралмаған. Айналмаймыз ба ғашықтарға біз, жердің бетінде қайталанбаған. Мұңайды жүдеп осы гүл бағым, жылайды жүрек қосылып жаным. Өлеңде өзің, өмірде өзің, байқамайсың ба осының бәрін? Қарамады ол ұшықталсам да, қара бастым ал түсіп сарсаңға. Мұқағалиді тірілтіп алып, махаббатым-ай, ішіп барсам ба? Бірге жақсы көрем деп, жан тәнің менен менің жүрегім кешірімді ғой, өз жүрегіңнен, өз жүрегіңнен
ұялмайсың ба Алматы молодец Кеңес Әлжан Жандос Қаржабай. Ассалаумағалейкум, құрметті қадірлі ағайын. Бүгінгі Жандос Қаржабайдың жеке концерті құтты болсын деп бір қол ұрып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Халықтың атынан, менің атымнан Жандосқа тапан жақтың келіп рұқсат етсеңіздер, қол ұрып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Сіздердің құрметтері үшін ағайын. Тағы да Жандостың концерті құтты болсын ағайын. Өз жүрегіне ұялмайсың ба деп жатырмыз. Ағаларға, әпкелерге, эстрадада жүрген біраз бауырларыма ән жаздым деп жатырмын ғой ағайын. Мен негізінде өзімнің өмірімді, өзім тағдырымды айтатын болсам, мен әкесіз өскен баламын. Әкем анамның ішінде 6 айлығымда дүниеден озған. Сол 5 баласын құшақтап, осы күнге, осы деңгейге жеткізген мені, бізді анамыз өстіп, біраз ана қызғарынап, мына қызғарынап, ән жазып жүріп бір күні есіме түседі ғой, әкеме арнап бір ән жазып аппын мен. Сөйтіп, общагіде, колледжде, жатақханасында жүріп, әкеме арнап бір ән жазған болатынмын. Ол әнді диктофонға жазып мамама тыңдатқан кезімде, мамам айтқан, балам мына өлеңді өшіре салшы деп. Ешқашан осы өлеңді айтпай ақ қойшы деп. Бірақ сол өлеңді жазып отырған кезімде мен өз-өзіме уәде бергем. Құдай қаласа, Алла бұйыртса, осы әкеме арналған әнімді Республика сарайының сахнасында өзімнің кешінде орындаймын деп. Сол күнді бүгін Алла нәсіп еткен екен. Сол әке жайлы әнді орындап берейін. Ешкімнің әкесіне арналмайды, өз әкемнің құрметіне. Әке. Сынғаным мекен қанаттың, жарамды кімге жалаттым, қарыны тояр ма екен, ажалда ярам тамақтың, қарыны тояр ма екен, ажалда ярам тамақтың. Сездірмей дала көктем, өмірден ала кеткен, тағдырым неге мұңды екен. Ұлым деп еркелетпей, өмірден ерте кеткен, әкемді сағындым бекен. Әкемді сағындым бекен. Сүйе алмай кеттің шекемнен, шекемның содан ет өлген. Алламай айыра көрмей, ақ жаулық таққан шешемнен. Алламай айыра көрмей, ақ жаулық таққан шешемнен. Сездірмей дала көктем, өмірден ала кеткен, тағдырым неге мұңды екен. Ұлым деп еркелетпей, өмірден ерте кеткен, әкемді сағындым бекен. Әкемді сағындым бекен.
сездірмей дала көктем өмірден ала кеткен тағдырым неге мұңды екен ұлым деп еркелетпей өмірден ерте кеткен әкемді сағындым сездірмей дала көктем өмірден ала кеткен тағдырым неге мұңды екен ұлым деп еркелетпей өмірден ерте кеткен әкемді сағындым деген әкемді сағындым рахмет ағай әкелер аман болсын аналар аман болсын ешқандай қиыншылық көрмесін жақтары жерге тигенше жамандық көрмесін осындай ұл қыздарының қуанышына мәз болып ортақтасып жүре берсін ағайын аман болыңыздар қошемет болсын кешімізді ары қарай жалғастырайық бүгінгі менің кешіме мені қолдап келіп отырған ағаларым бар менің шашбауымды көтеріп келіп отырған ағаларым бар солардың бірі де бірегейін сіздердің алдарыңызға шақырғым келіп отыр мен ең алғаш рет ән жазып бастаған кезімде мендегі өнерді көріп мендегі ән жазатын қабілетті көріп менің әндерімді шығарып бастаған осы өнерде жүрген ағам бар сіздердің құрметтеріңізбен ортаға қуандық рақымды қарсы алыңыздар тағдырым мынау таңдарды сенсіз адырдым ұмытамын деп үршітіп алдым отымды жаным ау сен де келместі күтіп жүрмісің жас жүрегіңе тұмар қып жазып атымды жетейін десем жете алмай жүрген жоқпын бай сүйкім дедің періштедің пәк едің аңсадым ғой қайда жүрсің әдемі ау әдемі толқыттың мені есіме түстің тербедің алтыным менің қадірін білмесең менің кешірші жаным оралмас қайта көктемді кешірші мені жоғалтқан өмір өрнегін бәріміз бірге жетейін жүрген жоқпын бай сүйкім дедің періштедің пәк едің аңсадым ғой қайда жүрсің әдемі ау әдемі тамаша ал енді кезектесіп шырқаймыз
асығым менің, қиялым менің, аяулы арманым. Қаттырақ! Жетейін десем жете алмай, сүйкім дедің, періштедің, пәк едің. Аңсадым ғой, қайда жүрсің, әдем-ау, әдемі. Аңсадым ғой, қайда жүрсің, әдем-ау. Рахмет! Ассалаумағалейкум баршаңызға, аса қадірлі, құрметті біздің тыңдарман қауым. Ғабит Мүсіреп ағамыздың керемет сөзі бар. Өнер адамы өнерге бір күнде келмейді, және бір күнге келмейді, мәңгіліктің қосын жығып бірақ келеді дейді. Сол себепте Жандос та, Жандостың әндері де мәңгілік әндер болсын деген ниетпен құттықтаймыз Жандос қадірлі ағайын. Енді жаңа ғана айтты, көптеген өнердегі аға бауырлар әндерім шырқап жүр деп. Жалпы Жандостың шығармашылығындағы мен өзім қатты марқаям, қуанам. Ең алғашқы Жандостың шығарған әнін мен орындап шыққаныма өте қуаныштымын қадірлі ағайын. Ол әнде өзінің әнімен аттас Жан Дос деп аталады. Қошемет құрметтеріңізбен бірге шырқайық. Жаныңмен қауырсындай, сынақтан ауырсынбай, дос керек өту үшін сағың сынбай. Өмірдің бар бағалы, досыңсыз бар ма мәні, бұл әнім жан достарға арналады. Бірге көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күй қысқа болса да досым. Қуанышы түрменіп, досым деп сені көріп, маған дел еміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сыйлаймын ән ғажабын, қосылсын осы әніме бар қазағым. Досымның аты дара, болмысы заты дара, өзіңдей досы туған батыр ана. Бақытты кешіңемен айтпасам қосып өлең, жаныңда дос боп жүрмін несінемен. Дарасың сен мен үшін, данасың сен мен үшін, сен үшін сайратайын кеуде қосын. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күй қысқа болса да досым. Қуанышы түрменіп, досым деп сені көріп, маған дел еміреніп тамсанады. Сен үшін ән жазамын, сыйлаймын ән ғажабын, қосылсын осы әніме бар қазағым. Досымның аты дара, болмысы заты дара, өзіңдей досы туған батыр ана. Достар қайдасыздар? Ал енді сіздер шырқайсыздар. Күй қысқа болса да досым, сен үшін ән жазамын, сыйлаймын ән ғажабын, қосылсын осы әніме бар қазағым. Досымның аты дара, болмысы заты дара, өзіңдей досы туған батыр ана. Досымның аты дара, болмысы заты дара, өзіңдей досы туған батыр ана. Рахмет! Алматай қайшы қайда?
бақытыма қарап уақытыңды санап сағынамын тағы сені қанша күн есім алып бәрін сағыныштан жаным жасырмашы сенде мен де шаршадым махаббатым өртеп жүрегімді көзіме шоқпен көрдім білегіңді қарақатым сені аңсадым өзгермеші жаным талғамнан ұстамасын ешкім қолдарынан моншағым қызған шағым көндірек билейміз алматығаны арамызда алшақ мойынында моншақ жүзік тағып алды қалай сенің саусағың сезімімді талай төзімімді қалай сөздерімнің бәрін саған айтып талсамын көз моншағым махаббатым өртеп жүрегімді көзіме шоқпен көрдім білегіңді қарақатым сені аңсадым өзгермеші жаным талғамнан ұстамасын ешкім қолдарынан моншағым қызған шағым айқай шу махаббатым өртеп жүрегімді көзіме шоқпен көрдім білегіңді қарақатым сені аңсадым өзгермеші жаным талғамнан ұстамасын ешкім қолдарынан моншағым қызған шағым рахмет ағайын Ай, молодец. Ой, рахмет. Молодец. Манадан осы миға маған жетпей жатқан. Рахмет. Аман болыңыз. Енді бүгінгі менің кешімнің тағы да бір қонақтары осымен ән жазып бастаған кезінде негізі осы үш жігітке ән жазып жүретінмін негізі. Сол уақытта тұрып бір-бірімізге серттесіп, бір-бірімізбен уәделескенбіз. Бұйырса бір-біріміздің тойымызда, бір-біріміздің қуанышымызда бір-бірімізге қызмет қылайық деп. Бүгінгі менің тойыма қызмет қылуға келген менің достарым бар, менің бауырларым бар. Әділет Жауғашар, Мәлік Жамбыл, Алмасхан Насыры. Достар қайда? Айланары, нәрейіне біздің достық сатылмайды жайсаң жандар жақындайды ел шетіне жау тигенде бір тұлпар тақымдайды біздің достық ешкімде жоқ досқа білген жоқ исатай мен
Жандос бауырым, кешің құтты болсын. Біз сені жақсы көреміз, әрқашан қолдаймыз. Құдай қолдасын, халық қолдасын. Осындай халқың барда, әнің барда, елің барда, жерің барда, рахаттан, қошеметке бөлен. Бүгін сенің күнің, сенің концертің құтты болсын. Қошемет болсын ағайын. Қошемет болсын ағайын. Аман болыңыздар. Рахмет жігіттер. Ей жаным. Ой, рахмет. Мына біздің үйдегі келіндеріңіз маған соңғы кездері көп ренжитін болып жүр. Әндерің тақырып өзгеріп баратыр дейді ғой. Біреуге ғашық боласың, біреуді іздейсің де жүресің әйтеуір деп. Мен айтам қойған, мен саған үйленгелі ән жазуды қойдым ғой деп. Менің әндерімді қазір жазып жүрген келең бойдақ балдар, сол балдар не жазып береді, мен соны орындаймын. Ендігі әнді қабыл алыңыздар, ешкімге арналмайды. Ғашықтар неге іздей береді, баяғы адамын дейді. Ал көңілірек. Рахмет ағай. Ой, рахмет. Ән тез бітіп қалды ма? Жұпар кеп қалды ғой осын дайындап атқан кезімде. Тосын бітіре алмай қалдық. Осы жерден аяқтай салдық. Қошемет бола ма ағайын? Бүгінгі менің кешімнің қонағы бұрынғы сал-серлердің сарықты, өнерін жанып тұрған жақты, қазақтың маңдайына біткен бақты, артта емес, алда емес, топта жүрген, мешіт салып, көкпар берген, демеушім Алла, мотиваторым Әбжаппар Әлқожа. Тілдеме досым тіршілігіңді, күндеме мәнін ғұмырдың, сезеді Құдай құлшылығыңды,
сезбесе неге жығылдың? Жаттың ба жұпар тылсым деміңді? Барсың ғой, барсың тірісің, естиді Құдай күрсінгеніңді, айқайлай берме құрысын. Шыр еткен шақтан шапағат берді, жөнің жоқ еді алаңдар. Мөлдір таза махаббат берді, бұлғады оны адамдар. Қара басымды қаңтарып кетті, махаббатыма сені бер. Көп достар менен жалтарып кетті, жалғыздық қалды менімен. Көп достар менен жалтарып кетті, жалғыздық қалды менімен. Намыс берді, арпалыс берді, талауда талай қалғанмын. Жеңдіріп мұңға арқа күштерді, жағасын алдық жалғанның. Жаныңмен сүйші жымырғы адамды, кім үшін бірақ кім үшін? Естиді Құдай сыбырлағанды, айғайлай берме құрысын. Жүзім ақтаса мұңы тілдейді, тағдырдан кінә көрмесең. Күдік сейілер, үміт өлмейді, өлімнен бұрын өлмесең. Шуақ түсейді көңілге кектен, ит қара туға түрген. Ақын жоқ сенің өмірде кеткен, хақың бар бірақ сүруге. Ақың жоқ сенің өмірде кеткен, хақың бар бірақ сүруге. Жүзім ақтаса мұңы тілдейді, тағдырдан кінә көрмесең. Күдік сейілер, үміт өлмейді, өлімнен бұрын өлмесең. Қара басымды қаңтарып кетті, махаббатыма сені бер. Көп достар менен жалтарып кетті, жалғыздық қалды менімен. Көп достар менен жалтарып кетті, жалғыздық қалды менімен. Өмір сүруге, хақың бар өмір сүруге. Әбдіжаппар Әлқожа, қошеметтеңіз. Жандос Қаржаубай, кеш құтты болсын. Қайырлы кеш, ассалаумағалейкум, ардақты ағайындар, ардақты аналар, аяулы, асқартау әкелер, достар, бауырлар, жастар, ағалар, жеңгелер, баршаларыңызға бүгінгі біздің нағыз қазақы өнердің жаңа лебі, жаңа толқыны, біздің алтын бауырымыз, өздеріңіздің ерке ұлдарыңыз Жандос Қаржаубай дейтін біздің ерке ұлымыздың ән кешіне барсаңыз қош келдіңіздер. Алланың нұры жаусын. Болатын баланың бетінен қақпай белім буған өздеріңіздей қазақ дейтін арда жұрт қашанда аман болсын дегіміз келеді. Осы бір кешке біздің де шығып сіздердің нұрлы жүздеріңізді, дидарлы көздеріңізді, ыстық ықыластарыңызды алуды Алла нәсіп еткен екен. Көргеніме өте қуаныштымын. Жандос деген бұл енді өзі кішкентай бала болса да жүрегі денесімен бірдей жігіт. Бұның жаны ән, бұның жаны ақындық, бұның жаны композиторлық, бұның жаны сахна. Сол жанына бүгінгі таңда өзінің үлкен бір арманын жетелеп республика сарайына өнердің нағыз жандосы болып жатқаны құтты болсын дегіміз келеді. Алланың нұры жаусын. Қолдауларыңызға рахмет. Кеш құтты болсын. Нұртуған Жаңабай, Жандос Қаржаубай,
Алматы, келесі кездесу қабылдаңыздар. Кеш көңілді болсын, сіздермен бірге. Сенделген сәлемдемелер жауапсыз хаттарға, сен жалғыз барып жүрмісің аңғалы бақтарға. Оралғым келіп жүр қайта сол ғажап шақтарға, ассалаумағалейкум алматылықтарға. Кездескен күндер кешегі, түнде түндер кешегі, бір кешкен сол бір көшені, сағынам, сағынам, керемет кезім келмеді, бекер демеші, кездесуші жер келесі, сағынам. Арамыз алшақ болған соң жалдаймын мұң жүрек, өзіңе деген адалдық мендегі құндылық. Сағыныш сезім пендені тастайды жындырақ, көтермеймін алматым көктөбеден дөңгелек. Кездескен күндер кешегі, бір кешкен күндер кешегі, сол сөзген сол бір көшені, сағынам, сағынам, сезім келмесе, бекер демеші, кездесуші жер келесі. Алматыға көңілдер бірге! Кездескен күндер кешегі, кездескен күндер кешегі, бір кешкен сол бір көшені, сағынам, сағынам, көтеремет сезім келмеді, бәрі демеші, кездесуші жер келесі. Жаныма біздің көші жер келесі, Алматы. Кездескен күндер кешегі, кездескен түндер кешегі, бір кешкен сол бір көшені, сағынам, сағынам, көтерме сезім келмесе, бәрі де бекер демеші, кездесуші жер келесі, Алматы. Рахмет! Ал Алматы билеймізге көндірек баршаңызға. Көздерің сұлу қап-қара,
Қошемет Алматы. Не деген қошемет мынау. Не деген шапалақ мынау. Жаңа мен сахнаның артында жүрсем, осы жерде жүрген, ұйымдастырып жүрген бауырларым айтады ғой, артта бір 5-6 апам бар еді дейді, қашан билейміз деп сұрап жатқан. Билейміз ба? Ақмаралы! Көңдірек Алматы ғане! Ботақаның қарайсың мөлдіреген көзіңмен, аққу бар көлдегі махаббатты сезіммен. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып ұялғандай өзіңе. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып ұялғандай өзіңе. Жолға аласың көптеге, келіп кетпей әптеге, сағынышың қайдасың қасыма келер келе. Құшақ жайып қарсы алған арманымсың аңсаған, өзің арнап сүйетін әсем әуен ән салам. Көп тоқталам махаббатты сезім деген сөзге мен бақытты бола алмаспын бірге болсам өзгемен. Бақытты ғой сол адамдар шіркін еткен бақытты, ақмаралым күнде сені жүрген көріп өзбенен. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып ұялғандай өзіңе. Жолға аласың көптеге, келіп кетпей әптеге, сағынышың қайдасың қасыма келер келе. Құшақ жайып қарсы алған арманымсың аңсаған, өзің арнап сүйетін әсем әуен ән салам. Ал бірге! Жолға аласың көптеге, келіп кетпей әптеге, сағынышың қайдасың қасыма келер келе. Құшақ жайып қарсы алған арманымсың аңсаған, өзің арнап сүйетін әсем әуен ән салам. Жолға аласың көптеге, келіп кетпей әптеге, сағынышың қайдасың қасыма келер келе. Құшақ жайып қарсы алған арманымсың аңсаған, өзің арнап сүйетін әсем әуен ән салам. Рахмет ағайын! Тоқтамаймыз ба? Ал кеттік, билейміз, тоқтамаймыз, кеттік, барша Алматы көңілі. Бүгін мен тойым, бүгін мен қуанышым, баршамыз солайық ағайын. Ал кеттік көңілі. Бақытыма балап тұрып, қалай кетем қалап тұрып, көздеріңе қарап тұрып, неге қош дедің, неге қош дедің. Барлығынан биік тұрып, жанарыма күліп тұрып, мені шексіз сүйіп тұрып, неге қош дедің. Жүрегімді менің жаралама, сен басқа болмай ма жігітте. Артық тұста, кем тұста, сені шексіз сүйіп, жақсы көргеннен басқа айтшы мен не істедім, айтшы мен не істедім. Көңілімді менің қалдырмашы сен
Ой. Бол. Ал кеттік ал. Жаңан соң көшірек ағайын. Барша сырғалы қыздардың құрметіне. Сырғалым дейтін. Көңілдірек. Ұста, давай. Тоқтамаймыз алмады. Ал кет. Сарғалым сүп-сүйкімді секілді түс сиқырлы күн түні естен кетпей орылайсың күштей құмды тәтті балмұздағым бастағы жалғыз бағым бір саған теңемеймін әлемнің бар қыздарым елің ай бұраң жүрісің сылаң көрмесем күн көргенде мен қалай шыдам қалам елің ай бұраң хош үйсің гүлән қығаны көргіңнен айналайын көруге құмар Рахмет, Алматы! Ай, молодец. Шапалақ Насырен түсіп кетті ба? Қатты бола ма? Ой, рахмет. Мына жерде әбден той қылдық ау, ә? Білейміз ба тағы да? Қандай ән айтамыз? Уақыт? Ал онда. Мен үшін бөліп келген уақыттарыңыз үшін көптен көп рахмет. Аман болыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге. Уақыт көңілдірек Алматы. Білеміз қанет. Ол кезде бәрі тәтті еді ауылда көшенің заңы қатты еді енеге бауырға жиналушы едік топ толы далаға ал қазір кеттік жоқ болып
қайшы барсаңыздан кешін баршаңызға рахмет ай мәне Уақыттар зулап жорғадай көшеде қалған жолдар-ай кешегі бозық бозбалай әке болған-ай балалық шаққа шегінсек ғашық боп қайта келушек кешегі сұлу қарындас бүгін келіншек рахмет Алматы ай рахмет тағы айтамыз ба нені айтамыз көзмөн шақпа болды мен шаршап қалдым онда сіздер айтыңыздар кеттік ал сіздердің құрметтеріңізге Алматы тоқтамаймыз келесі кездескенше сау саламетте болайық ағайын махаббатым басылмаған қызыл гүлім ашылмаған бар шындығын жасырмаған қос жүрек ай қосылмаған мен оралып келем бүгін саған қатты сенім күнім сыйға берген көз моншағың көзге түссін ал бірге көз мон қарақат көздеріңе көрмегендер маған деген мас көңілің көз моншағың қолыңдағы көз моншағың үзіліпті тоқтамаймыз билейміз ғана айнан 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 саған жаным сен алмасам қайғы мұңды жеңе алмасам біз көріскен жерге жаным сағынғанда келер қашан жүргенде сезімнен шаршап жолығып қалып кез болсақ біз екеуміз екі адамбыз көндірек көз моншағың қолыңдағы көз моншағың үзіліпті қарақат көздеріңе көрмегендер қызығыпты маған деген мас көңілің әлдекімнен бұзылыпты көз моншағың қолыңдағы көз моншағың үзіліпті көз моншақ қарақат маған деген мас көңілің Алматыда бұзылыпты көз моншағың қолыңдағы көз моншағың үзіліпті Алматы бірге қайдасыздар ал көңілдірек көз моншағың қарақат көрмегендер қызығыпты әлдекімнен бұзылыпты көз моншағың қолыңдағы Алматыда бұзылыпты оригинал бетке қошемет келескен іске жамбат олдадың қанша Алматы біздер жақсы көріп